Номері 3-ші дәріс. Тақырыбы мұғалімен оқыту әдістері. Тақырыптың негізгі жоспары мұғалімен оқыту әдісі түсінігі 2-ші бақыланатын оқыту түрлері. Мұғалімен оқыту әдісі түсінігі бақыланатын оқыту. Анықталған үлгіні немесе функцияны шығарып алу үшін таңбаланған деректерді іріктеуді қамтиды. Бақыланатын оқыту кіріс объектісін векторын іріктеуді және негізінен бақылау сигналы деп аталатын ең қажетті шығыс мәнін бір мезгілде болжауды қамтиды. Бақыланатын оқудың қасиеті кіріс деректері белгілі және тиісті түрде таңбаланған. Бақыланатын оқытуда жауабы бар деректердің оқыту жиыны қалыптасады. Айталық, жануарлардың аттарымен бірге жануарлардың суреттерінің жиыны. Оқытудың мақсаты бұрын көрмеген бейнелерді, яғни оқыту жиынына енгізілген жануарларды тану. Дұрыс анықтай алатын модель болады. Бақыланатын оқыту түрлері: шешімдер қабылдау ағашы, ең кіші квадраттар әдісі, логистикалық регрессия, алғырт байстік жіктеме, трек векторлар әдісі, ансамбльдер әдісі, жақын көршілер әдісі. Шешімдер қабылдау ағашы. Ағаш тәрізді бағандарды немесе шешім қабылдау моделін, сондай-ақ оқиғаның болу ықтималдылығын, ресурстар шығынын және пайдалылығын қоса алғанда, олардың жұмысының ықтимал салдарын пайдаланатын шешім қабылдауды қолдау құралы. Ағаш құрылымының графикалық көрінісі мына жерде берілген. Бизнес шешімдер тұрғысынан жіктеме ағашы жоқ жауап беру арқылы дұрыс таңдау жасауға болатын сұрақтардың ең аз саны болып табылады. Егер ағашты әдіс ретінде қарастырсақ, онда қорытындысында логикалық тұжырымға келу үшін құрылымдалған және жүйелі жағынан мәселені шешуге мүмкіндік береді. Алғырт байыстық жіктеме. Алғырт байыстық жіктегіштер функциялардың тәуелсіздігі туралы қатаң болжамдары мен байыс теоремасын қолдануға негізделген қарапайым ықтимал жіктегіштер топтастығын білдіреді. Байыс формуласы мына жерде келтірілген. Мұндағы мына көрсетілген B оқиғасы орын алған кезде A гипотезасының ықтималдылығын білдіреді. Мына көрсетілген мынау бұл E гипотезасының ақиқаттығы кезінде B оқиғасының басталу ықтималдылығын білдіреді. Келесі A гипотезасының априорлық ықтималдылығы және B оқиғаның басталуының толық ықтималдылығы болып табылады. Теорияны жалпылай және практикаға көше отырып байыс теоремасын қолданудың келесі салаларын бөліп көрсетуге болады. Электрондық поштада спамды аулау, жаңалықтар мақалаларын олардың тақырыбы бойынша сегменттеу, мәтін блогының эмоциялық түсін анықтау, тұлғаны тану үшін бағдарламалық қамтамасыз ету. Жақын көршілер әдісі. Қар жақын көршілер өте қарапайым және тиімді алгоритм. KNN моделі жаттығу деректерінің барлық жиынымен ұсынылған. Жаңа нүкте үшін болжам деректер жиынындағы жақын көршілерді іздеу және осы кей даналары үшін шығыс айнымалысын қосу арқылы жасалады. Сұрақ тек деректер даналары арасындағы ұқсастықты қалай анықтау керек. Егер барлық белгілердің бірдей масштабы, мысалы сантиметр болса, онда ең қарапайым әдіс әр кіріс айнымалысы бар айырмашылықтардың негізінде есептегі болатын евклидті қашықтық санды пайдалану болып табылады. Ол мына формулада көрсетілген евклидті қашықтық. Алайда ол сандық айнымалылармен сипатталатын белгілер үшін ғана қолданылады. Егер барлық айнымалы сапалы болса, онда Хемминг қашықтығын пайдалануға болады. Ол мына жерде, оның формуласы мына жерде көрсетілген. Ең кіші квадраттар әдісі. Егер сіз статистикамен таныс болсаңыз, онда бұрын сызықтық регрессия туралы естисіз. Ең кіші квадраттар сызықтық регрессияны іске асыру үшін әдіс рөлінде болады.
Көбінесе ол көптеген нүктелер арқылы өтетін түзу сызықты қиыстырып келтіру тапсырмасы ретінде тапсырмасы түрінде ұсынылады. Оны жүзеге асырудың бірнеше нұсқасы бар және ең кіші квадраттар әдісі солардың бірі. Сызықты салуға болады. Содан кейін қашықтықты тігінен әр нүктеден сыққа дейін өлшеуге және осы қосындыны жоғары жылжытуға болады. Қажетті сызық қашықтық қосындысы ең аз болатын конструкция болады. Басқаша айтқанда, қисық ақиқат мәнімен қалыпты бөлінген ауытқуы бар нүктелер арқылы жүргізіледі. Егер сызықтық функция деректерді таңдау үшін қолданатын болса, онда ең кіші квадраттар әдісі қателіктерді азайтатын қателер метрикасы түрлеріне жатады. Логистикалық регрессия. Логистикалық регрессия бір немесе бірнеше тәуелсіз айнымалылар мен кейбір оқиғаның туындау ықтималдылығын болжаудың қуатты статистикалық әдісі болып табылады. Логистикалық регрессия аккумулятивті логистикалық бөлу болып табылатын логистикалық функцияны пайдалану арқылы категориялық тәуелді және бір немесе бірнеше тәуелсіз айнымалы арасындағы тәуелділік дәрежесін анықтайды. Бұл алгоритм нақты өмірде белсенді қолданылады. Атап айтқанда, тұлғаның кредит қабілеттілігін бағалау, маркетингтік компаниялардың табыстылық көрсеткіштерін өлшеу, белгілі бір өнімнен кірістерді болжау, нақты күні жер сілкінісінің туындау мүмкіндігін есептеу. Трек векторлар әдісі. Бұл жіктеме және регрессиялық талдау есептері үшін қолданылатын алгоритмдер жиынтығы. N өлшемді кеңістікте әрбір объект екі сыныптың біріне тиесілі екенін ескере отырып, SVM бұл нүктелерді екі топқа бөлу мақсатында N-1 өлшемдік гипержазықтылықты жасайды. Бұл қағазда сызықты бөлуге болатын екі түрлі типтегі нүктелерді бейнелеу тәрізді. Сонымен қатар әдіс объектілерді ажыратуды орындайды. SVM әр топтың ең жақын элементінен ең жоғары қашықтықпен сипатталатындай гипержазықтықты таңдайды. Трек нысандары әдістерінің көмегімен шешілген ең ауқымды мәселелердің арасында сайттардағы жарнамалық баннерлердің көрсетілуін, адамның ДНК-сының сплайсингі мен фотосуретінің негізінде жынысты тануды атап көрсетеді. Ансамбльдер әдісі. Ансамбльдер әдісі оқыту алгоритмдеріне негізделген. Олар көптеген классификаторларды қалыптастырады. Содан кейін дауыс беруден немесе орташалаудан итермелене отырып жаңа деректер нүктелерін сегменттейді. Ансамбльдің бастапқы әдісі басқа нәрсе емес, байыстық орташалану болады. Бірақ кейінгі алгоритмдер бейгинг және бустинг шығыс кодтау қателерінің түзетулерін қамтиды. Бустинг классификаторлар ансамблінің құру жолы мен әлсіз модельдерді күшті модельдерге айналдыруға бағытталған. Бейгинг сондай-ақ жетілдірген классификаторларды біріктіреді. Бірақ бұл ретте базалық классификаторларды параллельді оқыту пайдаланылады. Математика логика тілімен айтқанда бейгинг жақсартушы бірлесу, ал бустинг жақсартушы қиылысу. Неге ансамбльдер әдісі жеке тұрған болжамды үлгілерден асып түседі? Себебі ол кездейсоқ әсерді азайтады. Біріктіруші классификатор әрбір барлық классификаторлардың қатесін орташалайды. Тиісінше орташаландырылған гипотезаға кедейсоқтықтардың әсері айтарлықтай азаяды. Екінші, ол дисперсияны төмендетеді. Модельдер жиынының біріккен пікірі жеке алынған модельдің пікірінен жақсы. Экономикада бұл диверсификация деп аталады. Шығарылатын өнімнің ассортиментін кеңейту өндірістің тиімділігін арттырады және банкроттықты болдырмайды. Модельдер ансамблі жаһандық оптимумды табуға үлкен мүмкіндігі бар. Өйткені іздеу
бастапқы гипотеза жиынының әртүрлі нүктелерінен жүреді. Үшінші, ол жиын шегінен шығуды болдырмайды. Келесі жағдай болуы мүмкін. Біріктірілген гипотеза, базалық гипотеза жиыны шегінен тыс жатады. Аралас гипотезаны кез келген жолмен құрғанда, гипотезалар жиыны кеңейтіледі. Демек, алынған нәтиже оның шегінен шықпайды. Осымен қорытындылай келе, бұл дәрісте мұғалім мен оқыту әдісінің түсінігі және олардың түрлері туралы баяндалды. Дәрістің соңында бекіту сұрақтары келтірілген, осымен дәрісіміз аяқталды.